Assalomu alaykum, efirde Xabar 24 arnasının kezekti jañalıqtarı. Мұнайылда жанармай құйылған цистерна жарылды. Жеткен хабарға қарағанда екі адам жансақтау бөліміне түскен. Жалпы дәрігерлердің айтуынша, олардың жағдайы өте ауыр. 34 жастағы жігіттің басы, беті мен мойны, терісі қатты күйген. 42 жастағы азамат басына жарақат алған, әрі аяғы мен иығын күйік шалған. Мұнайыл ауданының Дәулет ауылды округі BBG Group транспорты компаниясы базасында жанар жағармай тасымалдайтын цистерна жарылып, әрі қарай өртке ұласқан. Жарылыс салдарына екі адам жарақат алды, ал өрт толықтай сөндіріліп, қазіргі таңда жарақат алған екі адам облыстық ауруханаға жеткізілді. Автоцистерна тіркеген КамАЗ жүргізушісі 6 күн көлікте түнеді. Ауыр техника жол бойында қарға батып қалған. Жүргізуші көлігіне алаңдап эвакуациядан барыс тартқан. Ал айдалада жатқан КамАЗға тек 6 күннен соң ғана көмек жетті. Өйткені арнайы техника болмаса сүйреп шығару мүмкін емес еді. Көлік Аягөз қаласынан 40 шақырым жерде қалған. Абырой болғанда тыңайтқыш тасымалдайтын көлікте қауіпті зат болмаған. Жүргізуші химиялық сұйықтықты жеткізіп тастап қайтып келе жатқанда қарға батқан. Төтенше жағдай қызметкерлері мені жыл орынға апармақшы болды, алайда көлігімді қиып кете алмадым. Бүгін міне жол полициясы мен төтенше жағдай қызметінің жігіттері жәрдемдесті. Алғысым шексіз. Бүгін Алтау облысында 23 адам, оның ішінде 5 бала жолда қалып қойды. Жолаушы лық толы автобус Жезқазған қаласынан Алтауға шыққан, бірақ техникалық ақаудан кейін тоқтап қалған. Ал далада жел ызғырып, алай дүлей боран соғып тұр. Абырой болғанда төтеншеліктер мен полиция жедел қимылдап жолаушыларды Алтауға аман есен жеткізді. Ақмола облысының тәртіп сақшылары күні-түні жол бойында жүр. Кешелі бері мыңға жуық көліктің қауіпсіздігін қамтамасыз етті. Түнде тек Шучинск Астана арасында 430-ға жуық техника өпірімдеп жетті. Оның 382-сі жеңіл көлік, ал Астана Петропавл аралығында DAF маркалы ауыр жүк көлігі далада қалған. Оған полицияның тұлпар 10 экипажы көмек көрсетті. Петропавлға жолға шыққан елорда тұрғыны рөлге ие бола алмай жолдан шығып кеткен. Ал Ақтөбе облысында УАЗ маркалы автокөлік Ойыл өзенінің үстімен жүріп өтпек болып, мұз астына түсіп кеткен. Абырой болғанда жүргізуші мен екі жолаушы судан аман есен шықты. Мамандар олардың медициналық көмекке жүгінбегенін айтады. Кеше өңірде су жүріп, біраз әбігер туғызғаны белгілі. Дегенмен Ақтөбенің өз басында күн ашық, аяз. Аяз күшейіп барады. Елдің 13 өңірі мен Астана қаласында ескерту жарияланды. Елордада түске дейін жол үстіндегі қар еріп, су болып жатса, кешке аяз 20 градустан асып кетті. Синоптиктердің болжамынша, ертең бас қалада көктайғақ болады. Желдің екпіні секундына 20 метрге дейін жетуі мүмкін. Оңтүстік өңірде әсіресе таулы аймақтарда да қар қалың түседі, күн тұманды болады. Батыс Қазақстанда ауа температурасы 20 градусқа дейін төмендеп, аяз күшейеді. Ал елдің шығысы мен арғы өңірінде боран жалғасады. Қазір көп аймақта боран көз аштырмай тұрғандықтан, әрі көктайғақ болғандықтан төтенше жағдай қызметі алыс жолға шықпауды ескертеді. Күннің бұзылуына байланысты ертең бірқатар өңірде сабақ онлайн жүргізіледі. Елордада 1-ші ауысымдағы 9-шы сыныпқа дейін оқушылар қашықтан оқиды. Ақтөбеде де аяз күшейіп, күн 38 градусқа дейін суытады. Сол себепті мұнда да ертең бастауыш және орта сынып оқушылары мектепке бармайды. Солтүстік Қазақстанда да мектептер жабық, сабақ онлайн форматта өтеді. Аймақта 9-11 қаңтар аралығында аяз 38 градусқа дейін барады. Ал елдің шығысында көктайғаққа байланысты кей аудандарда 1-ші ауысымдағы сыныптар үшін сабақ онлайн форматқа ауыстырылды. Қыстың ортасы болса да арқа даласында киік жортып жүр. Жалпы сарыарқа ақбөкеннің жаз жайлауы. Қыста оңтүстікті мекендейді. Өткен ғасырдың 80-ші жылдары бұл өлкеде миллиондаған киік жүрген кезде де түс дағысы қысқа қалмайтын. Қалса үйірінен адасқан бірең сараңғы ғана кездесетін. Ал биыл табынымен жүр. Мынау еліміздің әрбір өңірінде жолдың бойында ауылдың ішінде кездесіп жатқан киіктер ол орнықты жағдай. Себебі олардың өзінің жыл сайын көшіп қонып жүретін миграциялық жолдары бар. Сондықтан бұған ешбір таң қалып, ешбір жаңағы ойсыз қарау керек. Иә, кейінгі бірер жылда киік көбейді, бірақ неге арқа даласында қыстап қалды? Оның басты себебі теміржолдың және автобандардың салынуы, дейді сарапшылар. Шама келсе, киік өтетін арнайы өткелдер салу керек.
Негизи кийик өтө сакшан бар, адамдан 2-3 чакырым жерде алыста жүрөдү. Жоламайт адамдын касына. Сондуктан бул ретте жанагы жолдун боюнда кездешип жаткан факторлор бул кийиктердин сол сайтта көшүп конуп жүргөн маселеси бар. Экинчи үлкөн маселе мисалы азыр елimizin her bir oblastarını şalgaytın ötülkün taşullar salındı, avtobandar, kiyikler joldan sikirip ötemeydi, kibir joldardan köş almaydı. Nege deseniz özlerinin migrasyonluk joldarı jabılıp bagan sol sebepte auldun maŋında eldi mekenderde ol kezesip jatadı. Al Талдықорғанда осы киіктің мүйізін сатпақ болған ауыл тұрғыны ұсталды. Одан 222 дана мүйіз тәркіленді. Күдікті 32 жаста Ақсу ауданының тұрғыны. Оны ұстауға полиция мен қатар ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары да атсалысты. Қазір күдікті қамауда тергеу басталды. Аяз демекші мәскеуліктер де тоңып отыр. Ресей астанасында 7 қаңтар осы қыстағы ең суық күн болды. Мұнда күн аяз күшейген әрі көктайғақ. Ауа температурасы минус 23 градус. Синоптиктер тек келесі аптаның ортасына қарай күн жылынатынын айтады. Мәскеуден бөлек Ресейдің тағы 3 өңірінде, яғни аяз күшейіп тұр. Соның ішінде Орынбор облысы, Башқұртстан және Удмурт республикасы. Жақын ақпаратты әрмен қарай жалғастырамыз. Калифорния штатында дауыл салдарынан 500,000 тұрғын жарықсыз қалды. Мұнда желдің соңы ала жауын төпеп, арты тасқын құласты. Табиғат апатынан бір аптада 6 адам қаза болды. Арасында бұғанасы қатпаған сәби де бар. Синоптиктер келер аптада тағы да дауыл болатынын ескертті. Сенегалда 3 күндік аза тұту жарияланды. Бұл бүгін болған жол апатына байланысты болып отыр. Елдің орталық бөлігінде 2 автобус соқтығысып, 38 адам опат болған, тағы 80-ге жуығы жарақат алған. Жалпы Батыс Африкадағы бұл елде жол апаттары жиі болып тұр. Өткен автобустар мен жүк көліктерінің көбінің жолы тозған, жүргізушілер де жол ережесін сақтай бермейді. Ұлыбританияда темір жолшылар жаппа ереуілге шығып, пойыздар жүрмей жатыр, жүктің тек 20% жеткізілген, өткені мамандар жұмысқа шықпады. Қазір бұл шара аяқталған, енді келер аптада мұғалімдер наразылық акциясын ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек медицина қызметкерлері де осы қатарда бар. Бәрінде талабы бір, жалақының көтеруін сұрайды. Германия полициясы елді уламақ болған екі қаскөйді ұстады. Оның бірі Иран азаматы, алдын ала мәлімет бойынша екіншісі соның бауыры болуы мүмкін. Тексеріс кезінде олардың үйінен қауіпті заттары цианид пен рицин табылған. Осыдан 4 жыл бұрын Германияда осындай жағдайда Тунис азаматы қамауға алынған еді. Ол әйел екеуі қолдан рицин жасап, оның әсерін тексеру үшін жарылыс ұйымдастырмақ болған. Хабарым жалғастырамыз. Ақмола облысынан сенат депутаттығына 3 үміткер тіркелді. Алғашында олардың саны 5-еу еді, бірақ көп ұзамай екеуі өз еркімен сайлауға қатысудан бас тартты. Барлық кандидаттардың заң талаптарына сәйкес келетіндігі тексерілген. Айталық саяси науқанға аймақтағы 234 депутат қатысады. Дауыс беру облыс орталығындағы оқушылар сарайында өтеді. Қазір үміткерлер үгіт-насихат жұмыстарын бастап кетті. Облыстық мәслихат депутаттары мен ауылдан қала депутаттарын кездесіп, олардың өздерінің алдындағы өздерінің сайлау алдында бағдарламасын таныстырып жатыр. Сосын мына біздің облыстық екі газет Арқажар мен Ақмола правдасында олардың өздерінің мақалалары, өздерінің сондай қандай ұстанымдар соның бәрін жариялап жатыр. Және сосын олар теледидарда өздері шығып сол өз бағдарламасын айтуға тиісті. Ол жөнінде мысалы біздің мемлекет жағынан бұл жөнінде қаражат бөлінді. Депутаттар ол қаржы төздерін есепті отамыз аудардық. Енді ол кісілер сол күнің бәрін пайдалануға тиісті. Курчатов қаласында өз ісін ашып, әрі тұрғындарды жұмыспен қамтып отырған кәсіпкерлер көбейді. Бұған мемлекет беретін қайтарымсыз гранттың көп көмегі тиген. Сөйтіп қалада наубайхана, дәмхана, шаштараз секілді халыққа қажет нысандар ашылып жатыр. Кәсіпкерлермен әріптесім Азамат Қасым жолықты. Мемлекеттен миллион теңге грант алып, кәсібін кеңейткендердің бірі Айнагүл Казарян. 10 адамға жұмыс беріп отырған кәсіпкер қайтарымсыз қаражатқа наубайханаға қажет ротациялық пеш сатып алған. Мұнда қазір нан өнімдерінің 20 түрі шығарылады. Курчатовтағы барлық дүкендер біздің өнімдерімізді алады. Сұраныс жақсы. Шаһардағы бірнеше балабақша мен ұлттық ядролық орталықты да қамтамасыз етіп отырмыз. Енді қамырды бөліп дөңгелектейтін құрылғы сатып алғым келеді. Содан кейін лавашқа арналған станок қажет. Мұны қолмен істеу қиын. Сондықтан алдағы уақытта тағы да мемлекеттік грантқа қол жеткізсем деген ой бар.
Ал Курчатовка 10 жыл бұрын көшіп келген Зөлфия Зиминова кофехана ашыпты. Себебі шағын шаһарда тұрғындардың емін еркін серуен деп, емен жарқын әңгіме дүкен құратын орны жоқтың қасы. Государственный грант помог нам реализовать эту цель. Осы ойымды жүзеге асыруға мемлекеттік гранттың көп септігі тиді. Берілген қаражатқа кофе дайындайтын құрылғы сатып алдым. Менің жобам кофені өзіңмен бірге алып кет, жаңа піскен тәттілер деп аталады. Өйткені бұл жерде тәтті дәмділер де сатылады. Біз кешкі сағат 11-ге дейін жұмыс істейміз. Қаланың қақ ортасында орналасқанбыз. Келушілерге қолайлы, әсіресе жастарға жақсы болды. Қала басшыларының айтуынша, шаһарда соңғы жылдары өз кәсібін ашушылардың қатары көбейген. Мемлекеттен берілетін қайтарымсыз грант саны да артқан. Көбінесе жастар биыл өте бір сондай бір жақсы тенденция. Қаламызда өз бірақ наубайхана болған. Қосымша жеткілік сол шығарған өнімдері қалаға жеткіліксіз болып, осы Семей қаласынан немесе Павлодар қаласынан жеткіліп отыратын нан, тоқаш қазіргі таңда бізде екінші наубайхана ашылып, соған өзіміздің наубайхана иесі қазіргі таңда осы қаламыздың дүкендерін бәрін қамтамасыз етіп отыр. Мемлекеттен берілген қайтарымсыз қаражатқа шаштараз бен тігін цехі де ашылған. Кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы аясында былтыр Курчатов қаласының 30 тұрғынына грант берілсе, биыл 35 адам 10 миллион теңгеден астам грант алған. Абай облысынан Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24. Жамбылдық Руслан Арынбаев жүген қамшы өреді. Қордай ауданындағы Қарасай Батыр ауылының тұрғыны қол өнерді бала кезден меңгерген. Соңғы 5 жылда ата кәсіпті меңгерген тұрғын 4 өрімнен 12 өрімге дейінгі қамшы жасайды. Ал сабына кез келген талдарық жарамайды, тек қана күзде шабылған тобылғына пайдаланады. Оның өзін Алматы мен Қырғызстаннан алдырады. Руслан қамшыдан өзге ер тұрман мен тоқым, жүген, мұрындықты да жасайды. Шебердің айтуынша, алыс жақын ауылдардан тапсырыс беретіндер көп. Бұрын қайысты тері комбинатынан алса, қазір өзі илеп бастаған. Қамшыға теріні өзім өңдесем, илесем деген үміт болып отыр. Бір-екі жолы жасадым, енді бір кішкене кемшіліктер болып тұр одан. Ол қолдан жасалған қайысымыздың өзі керемет, енді олар суға төзімді, терге бой бермейтін, үзілмейді да оңаймен. Оңтүстік Кореяда дәстүрлі қысқы балық аулау фестивалі басталды. Ол 29 қаңтарда жалғасады. Пандемия кезінде бұл 3 жыл бойы үзіліп қалған еді. Жалпы оған жергілікті тұрғындармен қатар туристер де келеді. Бұл жолы фестивальдің ашылуына 130 мыңдай адам қатысты. Балықшылар мұз ойып, балық аулайды, тіпті жүрек жұтқандары мұздың астына түседі. Фестиваль кезінде қатысушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қажет шараның барлығы қолға алынған. Жақын маңда полиция бөлімшесі орналасқан. Тәртіп сақшыларынан бөлік медицина қызметкерлері мен құтқарушыларды күзетеді. Қадірлі көрермен, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын Хабар 24 арнасының сайтынан біле аласыздар. Амандықта жүздесеміз.